Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасаурт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңламаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Тастың білдіруі бойынша Вашингтондағы Россияның уәкілі Анатолий Антонов регионалдық ерісулерді тайдыру үшін ядерлі сауыты Россия яғынан қолданылмаға болмайды деген. Оның айтуына көре, Россия қолданылмаға болады, егер дейім елдің яшауына қорқынышлық келе болса. Ол өз яғынан тағы да бұлай деп қосқан. Москва Вашингтонды өз сапернегіне санамайды деп. Антонов өз жағынан шаман сөйлесу бар болмай тұрып, ДСНВ-ді созбаға әлі де әзір туыл деген. Сонымен Россия ядерлі сауытты қолданмаға болады деген тоқтастыру мәнесіз болып көрінеді екен. Дагестан Республикасының халқының аппаратының білдіру аналитикалық бөлігі ашқыландырата анкетті Дагестан парламентінің делегациясы басында оның спикері Қызри Шықсайды болып, Азербайджан Республикасында Достық Қыдыруман тұрады. Делегация составында парламенттің вице-спикері Камил Давдиев, білімлендіру, үлімі, культура, яслар істері, спорт, туризм бойынша Комитет председателі Мұрат Пайзулаев, бюджет, финанс, налоглар бойынша комитет председателінің орын басары Биарслан Изиев, депутат Марат Алияров, парламент аппаратының етекшісінің орын басары Альбина Ахмедова, Махашқала қаласының Совет район, Ішкі қала районының депутаты Елена Кожухына жолдасылар. Дагестан делегациясы Азиз Алиевтің, Гейдар Алиевтің Шахидлер аллеясында мемориалда болғандар, оны қарап шыққандар, естеліктерге шешекейлер байрамларын салып алғандар. Әзірбайжанның жоғары закон болдырушы органында Милли Меджлис председателі Оқтай Асадыппан жолығыс өткерілген. Бізім депутатлар комитетлердегі Әзірбайжан коллегаларының құлықларыман да танысу еткендер, ем өздерінің құлықлары ақында да айтып озғандар. Қыдыру барысында Дагестан делегация Ленкаран басының басыман елуғысқан ем закон болдыру тармағындағы іссілуыман танысу да етіп алған болып көрінеді. Орта Россиялық Милет фронтының баспа службасы ашқыландыруын еткенлейін Қасавирт районының бір ауылында Ортақ Россиялық Халық фронтының активистері санитар закон болдыру яғынан көплігін бұзулықларын барлығын тапқанлар. Сосы районының Мұцау ауыл ауылының біріншем екінші номерлі мектептерінде бұзулық фактлары барлығы тоқтастырылған. Ауыл яшаушылары өздерінің арзелерін Роспотреб қарауының регионалық бөлігіне іберген болыптылар екен. Бірінші мектепті әлер мұнаудай болып көрінеді. Мектепке капиталық ремонты керек. Ава әлін есігі спортзалда тұтылмайды. Ашамлық блогында сауытлар осал юладылар. Сауытлар бір заман ябылмайдылар. Шкафлары кір. Балалар краннан суды йорып ішіп тұрадылар. Дезинфекциясы жоқ. Екінші номерлі мектепке де көлік керек. Мектеп әлі осал спортзалы жоқ. Мұцаул ауылында 9000 адам яшайды.
2 мектепте балалар бек көп онда окуйдылар экен. Дагыстан Республикасының правительство председателінің бірінші орынбасары Анатолий Карибов Дагыстан Республикасының мәдениет, политика, емдіншілік істері бойынша министерство коллективімен жолығысында Эндрик Муслимовты Махашқаладың яңы министерстводың етекшісі есапта көрсету етіп алған. Карибов оның профессионализм, ем ішшенлік сапаты ақында коллективке айтқан, ем яңы дәрежеде үстінлік жорап кеткен. Яңы министр республика етекшісіне сеніп үшін разылығын білдірген, ем жоғары сенімді ақтау үшін енден армағанда екі кепте әрекет етегін білдіріп алған. Ашы бүгін ауа әлдері қалай болайық екен, әлі соның ақында да айтып озбаға сүйер едік. Ертеңгі шақ ауадың жылылығы 13-тен алып 15 градусқа дейін жылылық болып тұрған. Күндіз болса жылылық 18 градусқан жетпеге амалы болып қалады. Түн ортасында болса оның жылылығы 9 градус болып тұраяқ. Асылында күн ашық болады. Түскө тамам аз бұлытлы болайық, ем түн ортасында яңғыр біраз жауып та алмаға болады деген тоқтастыру етілген. Тымқылық бүгін 48%-ден алып 87%-ге дейін етеді. Елді күнбатардан, ем сырт күнбатардан есіп тұрмаға амалды. Секундада оның күшілігі 3 метрден алып 5 метрге дейін етпеге болайық деген тоқтастыру етілген. Күн көзінің тууы 6 саат 6 дақиқада болған, оңу болса 17 саат 33 дақиқада болмаға керек. Сонымен күннің ұзақтығы бүгін 11 саат 40 дақиқаға жетіп барады. Теңізде судың жылылығы бүгін 8 градусқа жетіп тұр. Біз соңғы хабарларды бердік.